Ауыл арасы такси деген бар еді, қазір звонить етіп көрейінші. Алло? Ағай? Самолетсіз ба? Вертолеттің дейді. Мейлі қойыңыз, кім болсаңыз ол болыңызшы. Не ғой ағай, маған таксист қоя? Такси керек еді. Қаяқа дейді? Қаяқа болғанда? Не ғой? Әуілдің ішінде ғой, әуілдің ішінде. Қораға барып бірдеңе алып қайтам да, соған такси керек болып тұр. Болды ғой, дайынмын ғой мен, ағай. Сіз күтіп тұрмын ғой. Келе беріңіз, қазір шығамын. Мақұл, ағай. Шығып атым. Düdüt. Болды, келдім, ағай, шығып атырым. Мен дайынмын. Машинеңіз қай жылғы, машинеңіз новый екен да. Жақындағы Саудимда салоннан. Ал, кеттік, ағай. Дырын. Машинаңыз жайып екен, ағай. Музыкаңыз бар ма? Қосып қойсаңызшы, ағай. Жоқ музыка. Жоқ болса, қой, өзім айта берем. Көк жигули. Көк жигули. Есте қалар сол кездерді жигули. Ән жигули. Сол жылдарда есте қалар жигули. О, көк жигули. Есте қалар сол кездерді жигули. Ән жигули. Ағай, жолақыңыз қанша болады? 2000 теңге болды. 2000 теңге ма? Жарайды онда. Қазір мен затымды абалам, сосын кейін қайтып барамыз, үйге апарып тастайсыз, адреске қой, ағай. Болды, жарайды, қазір мен затымды абалай. Ағай, сізде жігітсіз ғой, көмектес жересіз ба маға? Өтініш кішіңіз бар ғой? Онда 4000 теңге болады. 4000 теңге ма? Жарайды онда, өзім істей берем. Ауыр емес та ғой. Мен күшім көп қой, мен батырғым деғып туған ғой мамым. Күшім көп мен. Өзім істей берем. Жазда апамның ауылына барып едім қадырап, бір қошақан ауылынан шықты ойнап жүгіріп. Ақмандайлы ай мекен, шекермеккен бай мекен. Кеттім оны сағынып, қошақаным қайда екен?